Интернет арқылы тауар аламын деп шығынға батқандар көп. Америкалық әйгілі брендтің аяқ киімі мен сөмкесіне тапсырыс берген бірқатар астаналықтар алданғандарын кейін білді. Шағымданушылардың айтуынша, онлайн арқылы сауда жасайтын компанияның сайтында арзан бағамен брендтік заттар жарияланған. Тауардың құны қолжетімді әрі суретте сапалы көрінгендіктен халық жаппай тапсырыс берген. Бірақ кейін поштаға келген тауарлар көңіл көншітпесе керек. Қомақты қаржысынан қағылған елорда тұрғындары осы іске қатысты арнамызға шағым айтты. Тақырыпты Қорған Төреғожа сабақтасын. Осы адамдардың бәрі интернет арқылы тауарға тапсырыс беріп, ақшасынан айырылғандар. Мәселен, Фатима Егінбаева аяқ киім алам деп Алматыдағы сауда серіктестігінің есепшотына 23 000 теңге аударған. Ал компания тұтынушыға брендтік тауар емес, мынадай арзан етік жіберген. Товар оказался. Келген тауарлары сапасыз. Сайтта америкалық брендтің аяқ киімі деп тұрғасын тапсырыс бергенбіз. Ал бізге жібергендері кәдімгі керзетік болып шықты. Сосын тауарды қайтармақшы боп, ақшамызды сұрап едік, ешкім жауап бермеді. Жұрт шағымданған компанияның басшысымен біз де телефон арқылы байланысуды ұйғардық. Көздеріңізше қоңырау шалайық. Құрметті көрермен, байқағандарыңыздай тұтқасын көтермеді. Бұдан соң сайттарына кіріп көрдік, біраз парақтадық. Киім кешек сөмкенің түр түрі тұр. Жылтырап көрінгесін сапалы әрі арзан екендерсіз. Сайттағы керемет суреттен көз сүріне талайда бұл көз бояушылық қана. Шын мәнінде бірегей былғары деген сөмкесі шүберек аяқ киімі де сапасыз. Бренд деген дүниесінің қорабы да жырым жыртық. Мы заказали на сайте. Мен сайт арқылы аяқ киіммен былғары сөмкеге тапсырыс бердім. Ол үшін 31 000 теңге төледім. Келген сөмкесі былғардан жасалмаған. Жалған екеніне көзім жетті. Поштаның мәліметі бойынша сапасыз тауар жіберіп бізді алдаған алматылық компанияға бір күннің өзінде тұтынушылар тарапынан тек аяқ киім үшін 927 000 теңге ақша аударған. Мән жайды білмек үшін тауар келетін мекемеге де арнайы бас соқтық, ішін араладық. Көргеніміз, біз сөз еткен алматылық компания мұнда жүйелі жұмыс істеп тұрса керекті. Тауар поштаға келеді. Ақшасын толық төлемейінше қорапты ашып, ішіндегі затты көре алмайсыз. 100% өтем жасағасын ғана дүниеңізді аласыз. Одан соң ол ұнай ма, ұнамай ма, сапасы тым нашар болса да сізге жеткізуші оператор жауап бермейді. Тауарды жіберген компанияға хабарласам десеңіз, ол да бос машақат. Себебі қорапта серіктестіктің телефон нөмірі көрсетілгенмен ешкім жауап бермейді. Осылай деп шағымданған астаналықтар бір аптаның ішінде әлгі компанияға 100-ден аса адамның алданған айтты. Тауарлар 50-70%-дық жеңілдікпен сатылады дегесін. Тапсырыс бергендер көп, бірақ сол көптің көңілі күпті. Себебі тұтынушылар алған сапасыз заттарын кері қайтара алмай, қайтарса да ақшасын ала алмайды. Осылай деген Қазпоштаның өкілі жұрт шағымданған сауда серіктестігімен ат құйрығын кестік дейді. Бұл компания мен ары қарай қазір тоқтаттық істеуді. Өйткені жаңа комитеттің жағынан, сосын ішкі істер министрлік жағынан осы сұрақ бойынша тергеулер жүргізіліп жатыр. Права потребителей нарушаются. Бұл жерде тұтынушылардың құқығы бұзылған. Себебі адамдар тауарын алмас бұрын оның сапасын көруге қорапты ашып тексере алады. Осы мәселе бойынша бізге 20-дан аса шағым түсті. Сондықтан менің ойымша заң жобасына өзгерту енгізу керек. Интернет арқылы құйтырқы жолмен сауда жасайтындарға арналған жеке бап болғаны жөн. Сол арқылы оларды қылмыстық жауапкершілікке тарта аламыз. Тұтынушылардың құқығын қорғайтын бірлестік өкілінің айтуынша,
Еуропада интернет арқылы сапасыз тауар сатқандарға миллиардта айыппұл салынады. Сондықтан бұл тәжірибені бізге де енгізген жөн. Хош, естігеннің құлағына алтын сырға. Сайт арқылы тауар алам десеңіз, ең алдымен кері байланысқа назар аударыңыз. Яғни, затты жіберетін компанияның мекен жайы, телефон нөмірі тіпті саудалауға рұқсат беретін сертификаты көрсетілуі тиіс. Мамандардың кеңесі осындай. Қорған Төре Қожа, Ержан Рахманбердиев, Ермек Кеншімбек, Ерзат Зайытхан, Хабар 24, Астана.